Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ғасыр каналында Ҡом сәғәте тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның ҡунағы Татарстанның халыҡ артисты, нәфис сөз остасы, язушы, тәржимәше Хәлим Жәләй. Хәлим абый, исәнмесез? Исәнмесез, да. Исәнмесез. Хәлим абый, менә Хәлим Жәләй дигәндә минем күз алдыма ғади, сүйкемле, риясыз, самими, бір қатлы шулық вақытта өз дәрежесін біле тұрған кіші келіп баса. Міне, әлігі сифатларны сіз өзіңіз неше қабыл етесіз, әлігі образыны? Йоқ, мен бұлай негізде келішем сізің біле. Ие. Уәделік дегенде, онда әлекін болып жүрілік құтта жоғалы біздің. Уәделік бет ол, примитив деген сөз тоғы әл. Өйткенше сөз уәделік. Кіші уәделікке міне біз не үшін Мұхаммед абайдың әсерлерін жаратып оқимыз. Ғади. Ғадилік ол башта тегі ғади болыр үшін кіші көтерілі, аннан соңына ғадилікке ерісе. Мен шулай деп ойлаймын. Әтеге кішіні жарату ол менің көңілде бардыр, енді көресің. Көңілде бардыр. Міне сіз өзіңіздің қайсы сифатыңыз білен міне ғұрурлана аласыз. Міне бұл сифатым үшін мен бір қашанда ұят түгел деп. Бар ма шундай сифатыңыз, нешіктер қиынсынған ол сифатыңыз үшін? Әтеге, ешіктіп айтым, ол теге ғұрулана тұрған сифат, мен кішіде сөзінде тұрған уағдалы кішін яратам. Міне мен әгер уағда бердім екен кішіге, мен тілерсен енді шарадан да шығам қалден де, ләкен уағдамды өтерге тұршам, уақытында. Уақытында, әм бір қойшан жалғанламасқа еді. Бір қойшан, бір мәртебе кіші жалғандандым мы? Мен аны жалғандағанын сейсем, мен енді ол кіші білен бөтен аралашмын, мен аны яқын жіберім, әм өзімді яқын бармын. Дұрысын айт, ауырлық бұлайынды ол. Дұрыс сөзін ешткенде ауырлық келір әм кейін. Ләкен, жалғанларға ярамын. Сөзде тұрға керек. Онлар енді жаратмаған, жалағайлық енді. Енді жаным. Кіші нендедір мақсатқа ерішір үшін, жалағайлана. Ол уақытлы шағынан әрсеге де ерішірді де әміткен аның біле. Әйе. Міне шул сифатлардан Құдай сақласын енді. Қойсы сифатығыз өзіңізде, мәселен, оңайсызлану тудыра. Міне шушы сифатым менің тұрмышта, міне нешіктір көтерілерге, тағында жәйлі бірек ішілерге, міне кейтті болып тұрды, мүмкінлік бермәді. Бар ма ондай сифат сізді тұтқарлап тұрған нешіктір? Сифат? Ондай сифат, білесіз мұ, қойықытта менің халықтайынды қызып кету ғадаты бар. Ол әр уақыт яқшылыққа алып бармай, алып бармай. Қызып кету ол қойда, ол үште әме, қойла дәме, тұрмышта ма? Ғұмымен тұрмышта. Ғұмымен тұрмышта. Әгер шөткені, әттегі хақсыздық ма, немі көрен екен, шул манын тауқ, түзіп те қалып болады бейт. Түзіп қалып болмай шул мәне, әйтілі. Шул ол қойақытта шул тұрмыш бейт бұл. Аны қымаша өйткен уақытлары да бардыр. Қымаша өйткен уақытлары болды ма? Бұла, болды, болды, болды. Өйсенді. Аңдары шоқлық, бұна ол, әгер неге кетсең, мәктепті өк, мәктепті уақытта өк, мен нашар ұқымадым мәктепті. Медал білен бітірдім. Ләкен шоқлық бар еді. Жоқ қына нәрсе үшін, ама зымешен еғалағы тұрадыр. Міне, жоқ, ол зұр хулиганлық түгел. Малайлық? Малайлық, балалық. Шуқлық. Оларын сөйлі кетсен енді. Қаман, мақталып тұрасың, замешене алып тұрасың. Әтек жәлі, актер үшін, артист үшін, міне, мәжбүрі болған сифат. Әлбәтті, әйіне, бұл шырақта мен теге талант қам үшсі үшенлікіне енді аны базыға салып қиям, кәржінге. Әлбәтті, ең бірінші сифат. Ең бірінші сифатлар. Тағын енді сифат мәжбүрі болырға тиш сізнің қызметті. Мәжбүрі. Міне мен әйткен сөзіме қабатлап қайтам, әйткен сөзіңде тұрға тиірсің. Ең бірінші әлбәтті, Құдай тағала берген таланттыр. Енді ансаның сенен тұрмай. Әм өжет дәрежеде іш жаратырға керек. Өжет дәрежеде. Әм енді біз қазір ол тұрда сөйлеу де оңайсыз, өзіңні физик яқтан әйбәт формада тұрға керек. Мен гәудемәләні зұрда түгіл едейінде, қазірді әлекім түгіл. Мен ләкен ештәнің спорт білән досыйдым. Жүгірге де, күрешірге де, керек болсанда, нәрсеге де, айма. Міне, өзін, әгер артист етіп,
Инде бит мини театр алекканинга узун балергат ешсин. Камал театрында. Син формада еш. Мини инде узунун шиварлык бла буйсам бла алдырамын. Шулай бит. А хизмет билан өзіңнің тырышлығың білен, нендейдір нәтижелерге ерішерге мүмкендір деп ойдым. Қалиб ағай, міне, ижат кішілерінің, сахна кішілерінің биографияларының біріне қадар үйренгеннен соң, анализлағаннан соң, мен нешіктір міне шондай бір яқынша нәтижеге келдім. Оларының міне бір 50% тиресі сәнғәтке, ижатқа нендейдір ура ойулар аша келгендер. Һәм міне шул 50% тиресіне мен сізді де кіртер едім. Сіз де турдан туры сахнаға келмейсіз, сіздің де ижатқа келу жолы шақты урау. Сіз мына нешік аңлатыр едіңіз? Не үшін шулай урау болды ол сіздікі де? Білесіз ме, мен мектепті бітіргенде, менің бой мына шушы тире қоядыр едім. Кейфат енді көріп тұрасыз. Мұнда сәнғәт турында, зор сәнғәт турында, профессионал сәнғәт турында мұнда қиялланырға да мүмкіндік ойлайды. Дұрыс, мәктәпте уақытта мен бик кішкенеден башлангыч класслардан гел сахнада болдым. Шеғыр сөйлеп, жырлап, анда биген болып енді өзіңше. Анда әлі ұлылар спектакльдеріне малайлар керек болғанда малайларын ойнап, оңға тартылу бар еді. Һәм ғұмымен біздің ұлы Сұлтан орта мәктебі ол бетінде данлықлы мәктеп. Данлықлы, көп мұшағыр, көп артист берген. Бізде бік міне бұл өзішен сәнғат бік күшілді. Оқытушылар әм оңа зұр итибар берілейді. Мен әлі рәсім ясау білем де мауықтым. Мен әлі художник болар деп тәкіткен кішілер болғандыр. Оңды етегі зұр сәнғатқа кейті тұрында үміт жоқ еді. Шол үміт болмағанға сіз енді ауыл қожалығы ауыл қожалығы институтының міне бұл инженер механик факультетіне тапсырдым. Ондай мен бір ғана экзамен бердім, менің медалі. Һәм кіріп оқи башладым. Сіз бүйтінен анда бір ғана оқымайсыз? Е, башта мен осыныға кірдім, дайым оқи тұрғанға. Шондан біраз оқығаннан соң мен ішке кіріп заочныға көштім. Ішке кірдім, Татбаленко деген аның бік даны бік зор еді уақытта. Итік басушылар. Итік басушылар енді. Сонда ішке кірдім мен. Онда слесар болып, енді ішләдім. Әйбәт түйлілер еді уақытта. Әйбәт түйлілер еді. Әлі мен оқырға кіргенде Шериязден абы сұрады, көк маласың ұшта деп. Мен етәмін 125 та, ооо. Мені біздің бей қайттылар нелер Мәскеуден де бітіріп. Еш әттерлер? Ие, 60-70 тәнке. Шында да не, шанасыз ма? Мен әйтәм Шерияз ағыз, мен әйтәм сәнғатқа көу ақша шылар үшін келмейм. Ә, болды жетті. Аңладым. Ие, мені бұлсы нешік тілге келгендір, біраз әзірек әрсізлік та болғандыр енді бұл сөз. Мені шол ұқығанда 2 айлық комбайнерлар курсын бітірдім мен, комбайнер болып кеттім мен неге Павлодар үлкесіне. Сирам жерлерге. Анда екі ай ішіліп, енді мен о уақытта 61 жылыны заочный титантыр оқуда 3-ші курстайдым. 3-ші курс бітмеген, 3-ші курсының жартысы. Міне қайтуға мен үстелде ята жазу. Халим тезгіне Мәсхутавины көр, Имашевны. Ол не? Аны көр деген, бұйтан сөз жоқ. Мен Мәсхутавины ұмыттым. Ол біздің Вахитов клубында драм түгірек алып барайды. Халим театральный усилий шашыла бейл, әйді қазірлен сенің кірігі мүмкіншіліктің бар деген сөз айтты ол. Еміз әзірлене башладық. Ұзақ сөйләбім бе? Ұзақ сөйләсем, жетті Халим ағай. Шушы тәргеш, біріншіден театр усилийшісінің ашылуы, екіншіден сізнің Мәсхут Имашев білен юлларыңыз кесішу. Бұлар енді бірге сізнің мұра шушы сәнғат жолына кетірген. Сізді ауылға қойтқашыннан бір қатылығына қабыл етмейлер мұра бұл сіздің шатлығыңыздың ортақтасушы бек болмай ғойлады? Жоқ, ол ғайледе түйілген. Дұрыс ғайледе, ауылда. Ауылда. Жоқ, ауылда шатландылар. Ол аңынша мен радиода да шығыш ясаған бар еді. Телевизияны да өз ішінде. Яғни, сіздің бір туғанларығыз, әнегіз бір сөз қабыл етелерді? Жоқ, әне, мұнда біз қазандайды енді. Неде? Ол абыны шақырып кетірділер, райкомда үші тұрған абыны. Кішкен абы шатланды. Әмін әтекісі келіп, мен ұртада ятам, мені екі яқтан неталар мен... Игаулейлер? Игаулейлер, әне бік бұрыс ұлды енді. Абы ета, білем, мен артысқа. Анар, мен дәшмеші күліп жатқаш, әне, сөзіңіне әрәм етмем. Бар-бар, өз елінен бар аша. Екінші курс, екінші торына ұздау айткәш, мен келіп тұрмасқа құшташ әрі азады. Мәсхұт ағыдың бір нені айтам, сен анда де не болар? Пианина, әлке жерлатып та қорарлар. Бүгінгі шекелі қорлыққан тауышты ғыл, анда шыз, әйбәт ете тауыш.
Анда мына шу кара клавиш бар, барасың да мына шунда бас, дине танайсың шу. Мен басында тау башында бал, кейбір қала болды жет. Шундай нелер болды. Зиңір кіріп кеттім мен, оқу бек яратым. Урау болса да, сізнің театр, шақты урау юлар аша келінген. Халим абиш, шундай сценарийна айдагыз әлі көз алдына кетірек. Сіз ауыл хужалығы институтына кірген жерден, шунда оқып бітірдігіз, оқып бітіріп ауылға қайттығыз дей. Бүгін сіз кім болған болар едіңіз мекен, әгер де міне ауыл хужалығы білгіші болып ауылға қайтқан болсаңыз? Көз алдына кетірмейсің маны? Көз алдыма кетірем. Мен көз алдыма кетірем, инженер болып ішіле алуымды кетіре алмаймын. Тракторның тауышынан да қорыққан кішіне. Ну, анары менің тағы бір есеп бар, мен параллельно оқырға университетке да кірген есеп бар. Филология факультетіна. Мен мұғайын неде қалмаған болар едім. Оқып бітірген шырақта да сіз ауыл хужалығы тармағында қола алмаған болар едіңіз. Мен үшін түгілдір деп ойлаймын. Бір университетке мен қазірлеген едім, и міне училище ашылып кетті. Яғни жазмыш. Халим абай, міне сіз енді ұлы сұлтанды еске алып өттіңіз. Бұл енді біздің татар дүниесіне шақты көп таланттар берген түбек. Әммәләкин міне шул таланттар арасында менің бірсін параллель өткәрәсім келә сізнің білән. Сіз екіңіз де Камал театр артисті, екіңіз де халық есімін йөртәсіз, екіңіз де апрель айында туғансыз, екіңіз де ауылдан шығып кетіп ауыл хужалығы институтына кіріп барғансыз. Әйме, Әммәләкин ол сізден 2 жасқа ғана үлкенірек, Рауль Шәрәфиев. Міне теге махсус ішлесең де шулай келіп шықмас кебек. Бұл сіздің ауылының нендер бір шундай суымысың, нәрсе болды. Әлі сіз Рауль Шәрәфиевті күзаллап, нешікті шуның юлынан отлаған шекілді. Олай оқ болмаған да. Олай оқ түгілді. Біз Шәрәфиевтен енді кішкене шақтарында. Ел кім ол, немі біл бірге, концертта бірге болды. Ансында не? Ол екеуі алдан бітірді. Ол селхозға барды, міне ол өзі бір күн етіп сөйледі, күлдіріп сөйледі, бірінші емтиханнан екілі алып қайтып кетті. Ол қайтты, анар клуб мүдірі болып істеді. Клуб мүдірі болып істегенде мен анда енді кел. Сіз ауылда әлі уақытта? Ауылда, әлі 9-да оқимын уақытта. Анда енді лозунгылар жазамын. Мен анда 7-ші класқа әлі қуып шығарып бітірелер сағат нешеден соң. Мен ақырға әлі мен лозунг жазамын. Мына шундай параллель ол енді барып екі ел оқыған еді, мен мана оқып бітірдім. Олар бітіріп қайтқанда ғана мен театр училищесін тәмамлап, сіз келдіңіз театрға. Мен театр училищесіне кірдім. Олар нетті. Мына шундай бір қызық нәрсе бар, мен Брахо деген ауыл бар еді. Оның жанында мен ат күтіп жатамын. Бұл 56-шы жыл екен. 56-шы. Ат күтіп жатамын. Рауль Шәрәфиев түсті. Мен ғады ат тұтып бергенім, мен ғанда езілеген ат бейді. Мен әйтем, қой апарасын. Мен Мәскәуге оқырға кетем. Мен әйтем, әмин. Ну, сен ғабит әлі ұнны бітіресі бар. Мына 56-шы жыл бар. Яғни бар-бір нендейдір тәргіш бұны қалмағандар. Өрнек алу, мен Рауль кеттен де оқырға театр үшісіне. Сіздің бір ұрлық салынып құйылған еймі көңілігіз? Бар енді ол, бар. Оның бір қай құмысын айтам, мен параллель татвалинкада енді. Онда менің популярыңыз қазіргенден бек көп қазы ұрыл. Хәм шында оқ, жарақта түгіл бақытып құлыбы. Онда драм, әне, драм түгерегі башта идея табы. Онда бір зор-зор спектакрлер қойайдық. Хәм шақты юңышлы. Ұлы сұлтан үшін екі халық артисті. Бұл бетінде зор мәртебәлі есім ауыл үшін шулай бет. Мен маңа жауап бер алам. Міне сіздің бұл ауыл жерлігінің сәңғәт күшілері үшін әлі туфрағы шындай ұңдырышылы еді ме? Бұл нәрседен келе бар бір әртірлі өзіншәлігі болмай қалмағандыр ауылының? Сұлтан, біздің ауыл өзіншәлікілі ауылы. Анда юмора өзара сөйлескенде нелер шулай. Мен ойлаймын түп сәбәп мәктеп. Мәктеп. Мен соны кетсем, көп мұшағайлар, Қадыр Шебағатуллинар, Роберт Ахмаджановлар, Ахат Ғафарлар, Уақифа Бенуруллинар, Минхат Меншиннар, артистлар, Шәрәфей, Розапа, Хайриттинова. Мәктепте шундай атмосфера еді, оқытушылар менде. Мен анда, мәселен, Яруллин Абдуллаби бар еді. Мен анда еске алам, яратам. Хәм ол бүтін баланың нәрсеге сәләтлі, нәрсеге ұмтылғанын біліп, мына шул мәктепле қойнап ешеген абы еді. Әм мен ойлаймын, мұның әлбәтте жоғынтысы болған.
Ауылы да, кишілер да, мәзәкшен кишілерін да, мәзәкшен кишілерін да, ойын күлкі білер. Ойын күлкіні көтер алмасан, шитанам да. Міне, сіз мәктепнің йоғындысы зор болды дейдегіз. Мәктепнің халі бүгін ішік, білішесіз? Міне, қазір, білесіз мі? Біз, мен өзім оқытушылардан оңды, мен мүлдік яраттан, класс жетекшім, Мүрсәлім апа, бүгінде Исан Саваллаға шүкір, 57-де бітірдік, бетенді біз жақты жыл қазір. Бұл уақытта мен ұқырға кіргенде, мәктеп күрләп тұрайды, 47-ші елі. Анда мен бірінші күні барға шақ қаттым, анда Ситау кішілері, солдат гимнастеркілі, бес қазыркілі кішілері бар, соғыштан қайтқандар. Гөш келіп тұра. Ну, бізді қайтарып жіберділәр, түштен соң оқисыз деп. 8-ші класқа келгенде, біздің 8-шіде 3 параллель класс еді, А, Б, В. Бүгін анда оннап бала бар ма екен? Барлығы? Бүтін мектепке? Бүтін мектепте, қазір орта мектепте түгел курш ауылда. Оптимизация деп айта алармын, қазір курш ауылға барып та оқымайлар ма екен? Мен қазір түгелгенін айта алмаймын, сондайрақ құлаққа кірді. Көресіз бе, нендей зор айырма? Нендей зор айырма мектепте? Біздің бүтін талантларымыз, жазушыларымыз, олар ауылда туа, шәһәрде яши, шәһәрде үледі дейді. Әйе, шулай, шундай ғайбар. Біздің шундай, бізді туқландырып тұратырған ауыл бүту фажиға түгіл ме? Мектеп? Мектеп бүту, балалар бүту, оян шығар біздің тағын жазушыларымыз, ауылда, қазір, айтасын, менің яшілер турнасы жоқ, олар жоқ, яшілер де жоқ. Ауылында, қазір ауылда кіші аз. Ұқырға кіру үші бала бұлмар, нешек? Мұны нәрсе деп атарға, фажиға деп атарға, нешек атарсаң да жоқ ол. Сіз ұшырашуларға қойтайдығыз ма ауылға мұны, мәктепке? Біл қойтайдық, әлі күрләп тұрай ол бір 10-15 жылар әлік. Күрләп тұрай, күл қойтып бердік. Күл қойтып бердік. Қызғаныш. Халима бай, енді біраз сөзіне сәнғат үйнәлішіне таған бұрсақ, сіз заманында Камал театрынан Шамқай, Шәрәфи, Жәләй, хәм язушы, жүрші Алмас Хамзин, конференция Рашид Сабиров, Биштатар түркімі білен, юмористик рухтағы күлкілі тамашалы кешелер құйып ердегіз, тамашашыларға қалыққа, олар енді көпмедір дәрежеде видео форматта да шықтылар бұғай. Әйтігіз әліміне шул шырдағы, деп әйтік, тамашаларда ойналған образлар, әйтік, сүйленген сөзлер, сіз бүгінгі көзіліктен шығып қарап, олар барысы да орынлы, ғам олар үшін ұяларлық бұлмады деп айта аласың? Ұяларлық тұрында айтмен білекен қайсы бірлерін өзгәрдірейдім қазір. Сіз менің мүнәфәбәтіні білесіз. Нәфис сөзге, неге менің талап екенше. Өз уақытында өзінің ішін ішіледі ол, іштатар. Аны жаратып та қабыл еттілер, әм біз бейгі ол қатлы тіге кіндіктен түбен юмырлар кіртірге тұрышмадығанда. Ләкен қалық бек яратайды. Біз аны бірені 6-7 жыл ішіледік. Әйбәт, мен аға үкім мемшәп болды. Қазір мұна, менің өзімнің шәқсән. Шәқсән, мен кішіғаны күшіліп тақпым, ләкен менің тәләплер. Екенше қазір. Екенше қазір мен енді шығып, маймалланып, юмыр сөйләп, бейтіп, үрдәті, юмырны сөйлерге керек, яратырға керек. Әмі башқа айуарлық. Ләкен ол, мен дедір қысалар ішінде боларға дейір. Сіздің мұна театр... Яратам, юмырны, көп сөйледім мен аны. Театр актерларының мұна шушындай түркім білән еруен ұлы уақытта, сіздің коллегаларыңыз, қызметташыларыңыз деп әйтек, олар неше қабыл еттілер, таңғиди көзіліктен мі, бейтараф қына мі, хуплау мі, ұл шақтағы баш режиссер Марсел Абай Сәлімжанов жауапсыз қолмаған да? Жоқ, бір неге сөз болмады. Ипташыларының түріші ойлағандар болғандар, ләкен бетке келіп әйткендер болмады. Бетке айтмадылар. Біз дұрысын айтқанда ол тігі еллар. Ашарға шерге де, кеймерге де керек. Заманы да шыл. Заманы шыл. Заманы. Бізді алмаз, етәкілейді, әм біз ақшаға мұқтаж болмадық. Аңсы да кішкіне мәселе түгіл. Ойла бар, ми бар. Ол өз үшін ішіледі біш татар. Лекен әр тігі тірі әйбір кібік өз бақытты. Өзі әм еқашыға. Ие, еғала. Халим абай, сізге әлі 2 әшілер тересінде бұлғандыр. Әтігіз енді соғыш қырында хәләк болған. Бәлкен ісіні қатырламай тұрған сұрдыдан? Жоқ, әтені жоқ. Мен әбірге әшәді кеткенде жоқ.
Алабина хатрли. Айтелер бит, мене Богин без инде айтабыз, ешкана айтабыз, ират тарбиясы, ати тарбиясы, мене сіз ускан шырда, мене бу чунше ни дәрежеде айды, барайды мол, ати тарбиясы, ират тарбиясы деген айбір. Лайны сізге тұрмышта, узегізге, мене суқмақ ярып, барыға тұр келдім. Данил Тоған, бик орынлы сырауы, бик орынлы сырауы. Мен әтіні хатырләмін дейдім бір яшта. Лекен ұлы абының, ұлы абы дегенім мен 26-сы ел, 18 яш еді, Махмут абы. Соғышқа шығып кеткені, мен бүгін кена қатыр шекерлік өз алдымда. Бишара қайым келді да, тіке, қаппа бағанасын құшақлап, өте бараларын яшташлары шығып кетіп, арбадан секеріп түшті келіп, өксіп жылаймалы. 18 яшты бала бейтәлі. Оланың шу өлімге шығып кетуі. Дұрыс, менім абидар көп, біз жиді кіші еді, жиді балай едік. Жиді малай. Ие, жиді кізді малай. Біздің шул абилар ұша тұрды, абилар тәрбиесі. Оннан соң мен әне турында мақсус айтасым келі. Әнікай... Ол бетінде қойледі, бірден бір қатын қыз бұл асызды? Ие, қатын қыз. Әне менім шибар қатын еді ол. Кішірек бойлы, ләкен ғажайып дәрежеде өткен. Ол біздің тек ашық елларыны шешінерге ерік бермеді. Амбарда да шейдері, анда демәк, амбардан да бұш қайтмағандыр деп өйлемейді. Сәге салып болса да, тұйдарға керек бет, біз өз жиді бала, ну, теге, үлкен абы қалқызда шейдері, теге, уафат абы. Анар екінші абы да. Әти әні ана тәрбиесі дегеннен, бұл, білесім, шетіректі сұрау, біз ұлақытта бүтін өз атасыз балалар ауылда. Аталы балалар бірінші балағын ауыл. Теге, жа, персиятіл баласы, жа, теге, соғышқа бармай қалған, инвалид болып қайтыған шулайғына. Лекен біздің арада әлләнің айырмай оғы еді. Біз әлі атчайны ирақ едік, аларға қарағанда. Теге, азапны көбірек көрген, хам, теге, ешауға ұмтылыш зорап болған. Білесі, азап дегенде, қой оғыт біз арттырып тәжі бәрәміз шекілі. Теге, сүйлегенде, не деп. Мені дұрыс аңлағы зинхар. Мені біз 6 кіші. Әлбәтті, аштығы да болған, не да болған аның. Лекен аның келі козыр етіп, сиырға түгір. Бала шақ бар бейді. Малай шақтың маторлығы бар. Ауыл тұлы бала шаға. Ауыл тұлы бала шаға. Дұрыс қыш бойы ұрамға шығып болмай, аяққа не жоқ. Абы итеген кейдіріп, бір әйлендіріп алып кірәләрі ешік алдынан. Терезеден қарап жатамыз ғой. Лекен дейді, малай уақыт, білесіз ме? Аштықты өзі жазға шыққанда, әйтік оны да бітті, бәрәңгірші да бітті. Мені әнейдар құрша ауылға, өзің туан ауылына, ұрғаға, жіпі әней мәрхім бет ол Сослонгерға барған қатын, әті елінің. Әйе. 41 градус салқын, әтінің бірінші сөзі мек келдің деп әтті. Мені шол оның туаны әнейнің әнісі, тегірменші болып өшейдірге, жазға шыққаш әней мені бірер атынаға шоларға қонаққа жіберейін. Тамақ есен. Мені сіз айтып өттігіз, қыш күні ояққа керге юғы деш шығарға, орамға шығарға мемкенлік болмағы деп. Татвалинки дашылағанда, шол киіз итіклеріні тұтып, көз алдына кетірмәдігіз ме, эх, бала шақта шушы итіклер болған болса деп. Даниэл, достам, татвалинкадағы ішіні көз алдына кетірсең, онда бала шақтыны іске тұтып, нетіп, ләззетленіп, ұтырға уақыт жоғы еді. Қызмет бі ауыр еді. Ауыр қызмет. Ауыр қызмет еді. Лекен мәне шында 40 кішілік ансамбіл. Мәне үйді әкірлеп сәңғат кәкіріп кетек, алайсам яңадан мәне Татвалинкидан. Сіз театрда актер боларақ өзегізіне тұлысынша ошылдым деп айталасын ма? Әлі енді күңілді бар бір нәрседе бұлса қалды ма? Мәне мәне үшілі алмадым. Мәне бұл ролінің мен башқарған болар едім. Мәне бұл яқтан мен образыларыны, менің характерім мәне шушында тағын ошылған болар еді деген запаста қалды ма? Білесіз ма, Данил Тоған? Оған дейін сөзіне әйтуші актерлар, йоқтар, я бұлса да бексер әктер. Бүтіріне ошылып әттім. Мәселен білесіз ма? Менің Гогольның ойнесім келді. Теге тұрмыш қашмаған қиялар қола, оңары сон бет мен қабатлап айдам. Тоттар артисті, вапши артист ол, ол бет теге қунақ шекерлі, үміт еткенін түгіл алдыра келген ашы. Оңа режиссер бізден шабырақ білайын ол, кімген емдейін екен, сен тілігенігіне. Мен Шираз абының айтқан сөзі қатырды, әгер де артистына нетесін келсе, дұққа шығарасын, өзі тілігін бір үш ролып рәттен бер. Шуның білән ол өзі бітеме? Штамп қайлана, нете,
Нәрсе бит. Булай әйткәндә инде теге бүтән яктан да бәхетле, ни дип бәхетсез түгел, Аллаһка шөкер. Яраткан укытучымда укыдым. Камал театрында эшләдем. Әмма әле бүген дә эшләп киләм, Аллаһка шөкер. Сәхнәдә эшләрем. Әнә китаплар чыгып тора бер-бер артлы. Менә берсен сезгә дә алып килдем әле. Хәлима бай, сез бит үзегезнең иҗат юлында, ялгышмасам, 30-дан артык роль. Күп мен сіздің ролегіз Камал театрында? Менің 200-ге яқын. 200-ге яқын. Демек әлі мен бірген әбейтін қарағымын. Білі шушы ролер орасында менің аңлауынша мен қорап шыққаннан шынан фикір ертем, көбісі сіздің оңай образлар. Лирик, драматик, комик образлар, дискәрі образлар, нешіктір бармақ біләңгіне сонарлық кебек. Бұлар неліктен келе? Режиссерлар сізіні мұна шушы оңай позициядағы образдағына көрділер ме? Лесі, мұна бұ тұрда Илтан Исақовны да яза кел. Әйе. Демек, менің ішкі халетті, характерді, мен дейдір. Мәселі, мен Шәкір ойнағым, мен 600-де бір мәртеді. Оны бұтан жерде ойнайлар, хулиган етіп. Дилафрузға дұрт кеуді? Әйе, әшәк етіп. Әмірін ола, үнемадым. Шәкір, ұл шиғри. Қиялы. Қиялы. Оның тіге хулиган деген есім оласы келі ауылда. Өзің қимилар. Ләкен ұл дұсты үшін үлгенші нетірге соғышырғаны. Ол шул қадар шиста көңілі кіші, әм ұл шуға көрі 600-де бір мәртеба ойнадым менен. Бұл сіздің ең көп ойналған рөлдеріңіздің бірі. Біз әлі бұл рөлге тағын бір қатайланып қайтар, біз оның білен бәйлі естеліктерге. Міне, сіздің тағын естеліктеріңізден мен шоңа иқтибар еттім, қой бір рөлдерді сіз дуплер боларақ ойнарға тұр келі. Қамінде ойнаған рөлдеріңіз, деп айтек, негізде тегі екінші пландағы, әгерді шулай әйтірге яраса, бар бетін екінші пландағы рөлді. Бұл позиция білен, күңілігіз білен келішіп үшіледігіз бі? Шулай менім, шулай енді, деп. Білесіз мен, ол бет, мені бір рөл беріле, ләкен екі актер, екі материал бету. Өз материалынан шығып. Мені сіз әйтерістігі, оңай образылар деп. Ол демек менім характерді. Мен аны үзілім көресің ол мені. Ол характер. Характерна. Әйе. Әм кіші бет кіл нашарғына. Гіл әйбәт кен, әгіл қорағына, әгіл аққына болмай, ол түрлі нелерінде. Дұрыс менің болдан әу, сайхонларын ойнадым, атқарағында. Атқарақларында. Олар да шетті өлмей. Ләкі мен әтігілері шиғри болғанлар жаратады. Хиялы, шиғри, ердәмізше, яқты көңілі кішілер мен әшіп. Олар мен аяқынырақты көресің. Сіз әңгәме барышында бірінші тап құрайтып кеттіңіз, енді мен театр актері бұларға ол қадар бұйда түс қияфетті деп. Әмәләке, мен алай деймәс едім, шынки түс қияфет кәгіне қарап, актерні бейәлі башласаң, ол шын барлыққа тұры келіп өтмәс еді. Әмәләке, сізге бет, мәне актер болып үшілі башлаған шырда, үлкен рәк актерлар тарафынан, Хәлим, сен енді түс қияфетің мүлін Аполлон түгіл, бұйыңда шамалы. Бешен де ябы еттен, мәсбұл табиды. Қиырақ болырға керек деген сөзлер. Мұна бұл сөзлерін сіз ұл шырда еш кіші боларақ, еш актер боларақ, неші қабыл еттігіз, таңқит етіп мі, өпке қисі қалды мі, нәрсеге, оларсыға? Бұл сөзге өпкелерге ярамай. Бұл неші өпкелерге? Ұлғайғаш, үлкен айғаш, ұл сифатлар кеймей, кішіде абаяны, мүләйімлік деген нәрсе бар шығым. Әмі ғаны еш айтталары, әмі язалар еді. Әмі бұлған тігі. Мәселі Фаткулин абы, Абдулла бар. Абдулла бі Фаткулин, еме? Абдулла бі. Ол енді түске шығым менім шекілі. Ләкін сәхнеге шығадыр, абаяны шығым. Рифқат абы Мүләйімліқ. Мүләйімліқ. Мені ұрысшаны бек тошын айта абаяны. Бұны тұрынды абаяны едік. Шулай деп маңымын. Франциядан келген режиссер сізге Тартюф спектаклінде қотын қыз образын ойнарға тәғдім еті. Қарқалда ұл уақытта бұл образыны, бұл ролыны башқарыр үшін қотын қыз кандидатлар да болан. Не үшін мені ұл режиссер қотын қызлар орасынан иратыны қотын қыз ролына сойлап алды деп ойлайсыз.
Сізді? Меня бір күні айтылар, сізді режиссер шақыра. Режиссер шақыра, кірдім енді аны яғына. Вот, Салалов, енді биографияларыны білген, есімлеріні білі. Вот, я хочу, не. Мен ол, әлікті ойрағаны мен ол спектакілді, әлі проза табы қойғаны еді. Мұна мен сізге дей, хотын қыз ролі. Пернел, ну так. Мен әлі шап кеттім, етім нәрсе құрдай болмен. Сізіне бір тапқыр көрмеген келеш тағдым етім әлі, ол фотографиялардан сақтарында қораған. Бұтан ролерді қораған. Етім шап болмен, құрый тәлмейтін, никогда. Шынан, сағыға Искендер Хайруллин білен, таңын паранда. Халимағы, сағылашайсы, мұна деген рол. Ну, вы, дей, завтра приходите, пожалуйста, последний обед скажите. Айя. Ирта я келерсі дейді, мәй тән, ладно, согласен. Енді ши башладық, ол нешеу мақталды тағын өзіне көрейін. Ол не, дұрыс олдан кандидатлар болған, оның бірсі келіп, неға айтты, ой, сізді қойғанлар екен. Мен айтам, ярар, сіз ұйнарсыз, әгер меннен ортса. Әтті олан оңлап тұрмады, Аллаға шүкір. Сіздің ойнауға бейәнішік болды бұл рөлге? Бұл рөлге әйбәт болды, әйбәт. Өзің тұрында айты оңайсыз. Қойсыдар бір юбилейіңізді, бүгінгі бас режиссер, Камал театрының Фарид Бекшантаев, Халим абай Жәләй, ол біздің халықара артист деп айтқан. Халықара артист деп айту, яғни, мына Франциядан келген режиссер, ана сайлап, Колумбиядан келген. Таң қойсы елдерінің режиссерлары бен іштерге тұры келді. Мына Колумбиядан, ну, қазір мында келді, Наурызда, Алехандра. Олар нинде роль тақдим етті? Мына, тақдир деген спектакль болды, Кальдеронның. Мен әлі таңышты көл не білен. И сұраған мәне бұл, мені таңын қораған да қойсыдар неді. Алехандра. Мен әмінә Кларин роліне, мен әкші артикесіне бергіз. Итті бұл шул қадар. Типаш? Тұрекен? Яратып үшіле. Білмем, біз аның біле дейік, не әйбәт үшіліп кеттік. Әлі дар, хатта қайбір нелерді, кенешлерді әрсірдір емінден. Мені бік. Бік, нетті құрмайды тұрнаштадыр. Ей, ролда бік мазар шықмады шекілі. Халима, менде біз мұна Дила Фирузге дұртке оға яңадан әйленіп қойтыр біз деген едік. Мұна шының білен бәйлі, шол спектакл білен бәйлі бір фактын еске түшірәсі келі. Бір уақытын сіздің бармағыз, ампутациялық дәрежеде, кесіп аларлық дәрежеде ауырый башлай, хам шол бармақ білен сізге турникта онда отынырға тұр келі. Мына бұл экстремал халлер деп айтек, сіздің білен бұлғалы еді мі спектакльдер барышында? Бұлғандыр, бұсын қоян іске түшірдігі қоян таптығыз әлі бұсын. Бұсын кім сейләді тағын? Мәскәуден комиссия келген. Комиссия қарай, мәхабәттің шым бұлсамы түгел болмасқа мүкен шуынық, жоқ, Марсел Хакимич тағын немейті мұна мұна қорарға. Айтыр, халі Неттені маршыға кеміз жіберген Рәшит апа, директор ұлағытта, кел алса келсен әлі. Бірер сағат алдан келдім. Біз деймін ашында, неда тұрабыз? Дежур контролді. Өне аласың ма? Олар қада біз жауаплық дейін дейдір. Өне мен айтам. Ана маршыл қызық етіп сейләді. Бұтан жерілер, бұтын сон нормалыны бара, турниккәм нәрге керек. Турниккәм мініп болмай дейд. Бармақ, неткен де күлдім сонда дей, деген біріп болды. Аннар екінші күнні, біра, шол критик, таңқит сайта, Мейерхольский школы міне бұл неді, бұл артисті ғызда. Міне, бармақ деп қалсаң, аңды сізді қашан іштірейін. Өзіңіздің таңқитшілерден ішті болмайаны. Деген етті біне шол. Бұлай, ауырып, үшіліген нелер, температура білер, мен температураларға дейтіп тұрмайдыр енді. Әлі мәне сіз бүгінде ауырған келеш келдегіз, рахмет шуының үшін. Яғни енді бұл көрсетіп тұра сіздің характеріңізді. Халим бабай, мәне бір қазандағы хирург күшінде ол бар жерші деп айтабыз. Бар жерші алар, өзілері жерларын ижат етелер, өзілері гитара шуының жерлейлер. Шуның бір әйткен сөзлері істе қолған. Мен де ол жершілар арасында яқшы хирург. Хирургтар арасында яқшы жүрші. Міне, сіз бейт театр актері ғана түгіл, сіз язушы да. Сіз язушылар бірлігі әғзасы да. Міне, сіз өзегізді язушылар арасында неші қисетесіз? Мен олар арасында өзімді Халим Жәләлов деп, артист деп қисетем. Мен өзімді бір қойшан,
бір қойшанда бір кімге де айттырмен де мына теге ілан еткен уақытта жазушы шағырды бей айтырғады мен айтам айтмағыз. Не үшін? Шынки мен шын шағырлар біле аралашып ешәрім ғымыр бойы. Мен Хасан аби, Сибағат абилар тұрындайды, Мұхамил абилар еме? Набу Зүлфәт, Мүдәрис, Рәшид Ахмадзянов, Қадыр Сибағат үллінлер біле. Шулайда... Рауэл Фәзілі, мен соңы уақытта бік Роберт Минуллинің ижатына бік иқтибар екен, бік яратам, қиу, матур шығырлар, әм язмам да көп мұнда. Қалим абы, шулайда, енді язушылар бірлігіне бейт үқтанғына қабыл етмейлердір. Сіз Абдулла Алиш премиясы лауреаты. Сіз бейт балалар үшін язған китапларығыз шыққан әкет поэмаларығыз. Яғни олар язушылар тарафынан бейеленген? Бейеленген, ләген өзіңе дұрыс, білесің, өзіңе дұрыс нені берге керек. Мен шағырды, бейсік әйтәсің, мен нені шағырлар біле таныш бол, оралашып ешәдім ғымыр бойы. Нені шағырлар біле? Олар бейт, жаным, міне айтып кеттігіз, Алиш премиясы, мен аңа бек қуандым, ләкен, бек қуандым ол премияға. Шынки, менің жазған китаплар, енді тенақсызлық дейді айтмағыз, бірсі де кештелерде жоқ олар. Демек, ықтияж бар, оқилар. Мектеплерде оқилар. Енді мен көбісін қазір өзім табада алмаймын. Міне, мен жиіп шығардым дейіне. Әкиетлер деп шығарды, Татарстан китап нәшірлер. Міне, бұл ижатының бұй өнелішіне неше кіріп кеттігіз? Балалар үшін язу ол бейт. Бүтін күшіде балалар язушысы бұл алмай, олар сирек алар балалар язушы. Оларының психологиясын, оларының бүтін еш өзіншеліклерін біліп язырға зор ұсталық қам тәжірибе де керек. Кім юнәліш берді? Бәлкі бір әрсі сізге юнәліш бергендір? Біздің уақыт бар мәлі? Бар, бар. Білесіз мі, бұл үшке язуға менім әпі бік шығыр жаратқан. Оғап-бұғады ауыл күшісі. Өзілігінден Иранған керілік сынымы, ол ауыл советі секретарда болып ұшылыған, қыладап шиік болып ташылыған. Ән еселі бойынша, ол дей амбарда кіл қатын қызлар шығартып ергедірге. Тұқай шығырларын ұқай, әм бір шығырын әйті, Алла құлуға Алла дейіп, ұқағаның неш қатмы, имен тұтсан қолым жетмей, әлі кей имен беш қатмы. Тұқайны қыды бәйті әді. Тұқайының бүтін 4 томын, 5 томын айғап шықтым жоқ. Бақсан көрсен, ол менің шәкіртлер дәфтәрі ескермеден таптым тұқайны. Шәкіртлер, шулай ұқ шығыр язғанда, шында болған екен тіге. Мен өйдім бұл әтейді әміне шындай шығырға мәхаббат, матурлыққа мәхаббат болған. Демек әнің сізді әнді ұрлығы болған. Шулай деп өйдім, ғам тағым бір әрсе айтам, оның әтей соғышқа кеткенде, тегі амбар кінегеден бар, шының білен тулы көшірілген шығырлар, матур шырт, не білен каллиграфиски, не білен жазылған, әм бәйітлер қолдан жазылған. Мәне шының қадар еді. Әмеге әйткен торатма деп, соғыштан соң мені 5-6 яшын айында уақытта, кірәлер, көршілер, оның лампы біздегіне, оның лампыны, әнін мәне лампы мұнда тұра, китап мәуіна мұнда қойып, бұз екіт деп ұқарынларын, екіт деп көр, бұз екіт анда бітке қарып болайырақ. Мәне шул уақытта оқ, құлаққа кірген, мен алар біле тыңлап тұрам бетенді, әтінің шығырға болған, әзірек көшкендір деп өлді, мәне де шулайды бәйтейді. Атаң неге бар сенде? Бұл бітәлі сіздің бит ол әкиетлер, ол шешме әкиетті ғой, ол поэмалар? Поэмалар, мен қазір бұлай болды. Енді Яшырым Батырым тұғыл, мен 84-ші елінде бүтінлей қамыр біле ораны үздім. Бүтінлей. Өзіңіз айтмышлы, режим бұзудан тұқтадығыз? Е, режим бұзудан. Ол сізді айтқан ең әлі жоқ ма? Рәш, ондан соң қазір кеңешіп нетіп тұрғанда бір, мәне Туфан Минуллиннің сөзі. Сенде де қалам бар, сізім менде. Тәржіме айт бірәрсін. Тәржіме қалым. Тегі бұш уақытны вакуум тұтырға керек. Мен алдым Аллахта бейгенді бүтін театрларда қойла вампиух әйгірлері. Біріншісі тегі провинциалы анекдоты. Тәржіме итіп қорадым. Бұра әлі ол тегі бік әлі қытыршы да, неде соңыра қына қалам шымара башылы. Мен мұны фойлге әуіпкен. Шафиғулын. И дұрт бесім мен мұның бір жерде нетіп шықтым. Олып бардым Рейс Аби Дауытов. О, шығырабыз оны, китап етабыз. Мекен, үйтеген бір артын күлді. Олай тезгер әшіқті ол. Ләкен бар өте шығатыларын. Бірінші не шықты, татарда сөзі бар. Тегірмен ташым бір толаған көсе,
жалаған көсі икенсе келмей қалмайды. Қазір мен жүрім, жүрім, мәйтен тұқтәлі. Құршаңы тай біле тазымалай деген, мұны деген әкет. Солып қарым әлі ұрының шығырға. Бір ик атна, шатна, отырдым, көшіріп тә өтіндейтім. Барқан шейтілі, сезем. Қазір, мұны бір артыру түгіл, дұрысын сен уақыт болса. Шалтыратам зүлфетке, шығанға. Мәйтен зүлфет, сенен уақытың бар ма? Бар. Мәйтем, мүжайанда жүрін, мәдәрес. Мәдәрес, сағылайын. Мәне коридорда тәмәк тартып тұра. Мәйтем, қазір жарты сағаттан келем, бір кішіде болмасын бөлмегізді, шоғына отырып алабыз қазір. Бір нәрсе жаздың мәлі, мәйтем, жоқ, барға шайтам. Шушы поэма, отырдық, бір 20 минут тұрмена, оқып шықтым да, мәдәрес сразу башта ялқынға, анары китап етіп, модес. Зүлфәт сөзі, Несек жүрегін жетті дейді, мен алынмас едім. Шулай мұна оның сөзі. Мұна сіз құл қазар етті, ешімен бірнеше әді ол түшіріп бердім, ялқынаны ұзақ тұтты. Неше әді шекіләне барса ұзақ тұтты, кіріп қарым вариант, мұннан сызылған, мұннан мәтен бер әлі, анда редакторға. Неге мен өлеңа түшіруім болды Робертқа, қолдан ұқалды да, әлім абызы, біз мұны екен сатнаға оқы шығарамыз, түлке үшке бөліп дейді. Оны шығуға мені ғарифабе тоқтатып алды, бір жарты сағат. Мен оған дейін әрсәк өтмеген, мені шындай мақтау сөзілер әйтті. Зен қар мақтауым, сіз сұрадығыз мен әйтті. Қалима бі, тәржім әдейдегіз, тәржім әбейті ол әйтіргәгіне жайланы. Ол бі бік қотлаулы қам жауаплы үш. Мені шушы язған кішінің, язушының бүтін ұй хисілерін, кешірішлерін башқа тілді, башқа халықлар аңларлық етіп язу. Ол бік зор білім әм дәрежі қиылық тасырый. Сізнің бірінші язған тәржім әйткен әсәрігіз Шыңғыз Айтматовның «Ақыр заман». Аны Камал театры неші құярға болды? Ол үнді мәне сәхнеге әзір еді ме? Аның инсценировкасын ясаған әрі енді. Яғни сіз инсценировканы тәржім әйттіңіз тұтаршаға? Шулай, шулай. И негәдір әлі ол ағыттайынды бұйтан, нәр тәржім әйттәрі? Мен сізге әйтіп кетен тәржім әйттұрында идеалі Шамуға бей тәржім әйттәйді. Театрдан? Әйе. Әм анары келді Илдус Ахматжанов. Онлар бұйтан нәрді болды, есімдерін атамағандар мен ауып көлемесінде, мен аны тәқтім еткен нәрдір мұны. Мен іштәдім, бұл Дамир Серазиевқа бек ұшады. Ұшады. Құйдылар. Шыңнан соң мұны тәқдимдер кетті. Тәқдимдер кетті. Ие. Қалима бе, мұны... Баштады, не, тіләп алмайды, үшесі келеді. Оңлары ауырағы кен. Қалима бе, шығыр ұқымаған театр артисті ұйықтыр ол. Әміне шығырны конференция дәрежесінде нәфис сөз бұлы жанры етіп, сәхнеде дайми рәуіште ұқыған актерлар, олар көп түгіл. Мұны сіз шушы юнәлішіні сойлаған актер. Шығыр ұқу, нәфис сөз жанры. Ол сізнің үшін нәрсе? Ол күңіл қаләті мә? Ол күңілің иқтияжы мә? Ол әләйіні мұны тошып тұрам ол сізді? Мұны сіз бек дұрыс сөз әйттіңіз иқтияж деп. Ол иқтияж көресің. Шығырда. Мұны нәфис сөз дейсіз, емі? Нәфис сөз бейт мұны иқтибар етігіз. Ол бейт нәфис деген сөзіне ішіне ала. Нәфис сөз нәфис боларға тиеш. Сахнадан нәфис сөз жаңғырарға тиеш. Мен оларының ұсталарын көріп қалдым. Мен Абдулла Шамов. Мен сахна тілі оқытушысы. Мен аны айтып кетем. Айтмешім. Еш мүмкін түгіл. Хаким абайлар, Айрат абайлар. Оңлары филармония сахнасында фидакарлар шахызмат еттілер. Фәйзи абай. Хәм әзәл абай. Ягудин. Ягудин. Олар конференцияда еді. Нәфис сөз ұсталарда. Мұны қазір әзірек, енді қанағатсызлік соңғы уақытта, нәфис сөз жанрының емшаруы. Енді бұйтан сөз таба алмын, шылай деп күн айтын. Түбән тәгәрәуі. Өзінің бәхәсін жоғалта баруы. Нәфис сөз. Оның орнын қазір затсыз анекдотлар алды. Өзі жырлый, өзі анекдотын сөйлей, өзі анда алып бара концертіні. Әлік, мәселі мені сәйді, мені Рәшид Абу Ағапсының концертінде, мен қатырым Шамы Құвабы шықты да, мәхаббәт тәубәсін ұқыды. Зифапаның концертінде мі, Хаким Абу шықты да,
хаттаушы поэмасын укыды. Бу айрым номер, айрым жанр болып барайды. Халима бай, менә шигыр ятлау. Ул яш барган сайын, олыгайган сайын дип әйтегендә, әйме, ул авырлашмыймы? Чөнки хәтергә зарлана башлады. Менә хәтер начарланды әле. Сезнең ничек бу очракта? Минем үземнең бер методым бар. Методология дисез мен ничекме? Кай вакытта шундый ашыгыч рәвештә бирәләр текстны. Иртәгә укырга кирәк. Аны ничек җатлап? Мин кичтән бер 10, 15 мә 20 мәртәбә укып, укыйм, и мин дәрестә куям. Иртән башны күзне ачуга, башны күтәрүгә балам да текстны өйрәнәм. Яңадан укыйсызмы? Яңадан укып текст кергән була башка. Ләкин ул шул килеш шул укымасаң, инидә, ул абитасын онытыла. Шул тиз кергән тиз онытыла. Менә бу мет белән. Аннары мин университетта әзрәк берничә ел, 10 елга якын драм түгәрәк алып бардым анда. Олар мен абик зарланалар иде, гарәп теленә жатлап булмый. Мин аларга өйрәттем, менә шушының берләштеп карагыз әле. Җәүдә табилары тегеләргә жәлләми, кызларга да икенә. Яңа сезнең метод эшли. И шул мәтен тапшырып чыктылар. Мин моны абсолют дөрес дип әйтмим. Кемгәдер барады, кемгәдер юк. Әмма ләкин бу сезнеке. Бу менә мин үзем шул. Сыналган. Сыналган. Бер генә түгел, бер генә мәртәбә түгел. Инде нәфис сүз тел турында сүз чыккан икән, Халима абый. Туган тел, ул сезнең өчен нәрсә ул? Ул нинди мәгънәгә ия? Гомумән, телен белмәгән халыкны милләт дип йөртә алабызмы? 1968 елны танылган талантлы күреп, авар шагыйры Расул Гамзатовның «Мой Дагестан» дигән китабы чыкты. Хәтерләсәгез, анда бер җөмлә бар иде. Если скажут мне, что завтра, әгәр иртәгә минем телем үлә дип әйтсәләр, телем бетә, үлә дип әйтсәләр, мин бүген үләргә әзер ди. Беләсезме, кеше өчен туган телнең кыйммәте, дәрәҗәсе нинди икәнен бу бер җөмлә белән әйткәндә биргән. Әмма ләкин аны ул аңлый, сез аңлыйсыз, мин аңлыймдыр. Бөтен кеше бит аны болай итеп аңламый. Менә хәзер соңгы вакытта шул кадәр тел турында бәхәсләр, сүзләр күп китте. Менә бу минем тагын үз фикерем. Менә кешегә күчләп тақмин. Ни дигән сүз ул 4-нче класска кадәр ихтиярый уку. Ихтиярый, ул теләсә укый, анда ишек алдында малайлар футбол тибә, ул нәрсә сиңа татар телен укып утырашты. Мәҗбүри булырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм ата-ана теләге белән генә түгел, бу хөкүмәт дәүләт күләмендәге эш булырга тиеш. Әгәр шушы таләп 8-нче, 9-нче класска кадәр куелса, бик яхшы булыр иде. Чөнки бала туган теленең тәмен, аның зурлыгын, олылыгын бала чакта алып кала. Аннар онытмый ул аны. Әлима, бу темага сезнең әзерләгән шигырегез дә бар бугай. Мөмкин булса. Әзерләгән бар шигыр, татар теленә инде ул күп кешеләрне борчыды. Күп кешеләрне. Аннар шигыр дигәндә Некрасовның бер бик матур сүзе бар. У каждого человека в сердце есть клапан, который открывается только поэзией. Ул дөрес. Бик мәгънәле. Һәрбер кешенең моны тел турында шигырьләр бик күп. Ләкин миңа иң ошаганнарның берсе Башкортстан шагыйры Наҗар ага Нәҗминең «Татар теле» дигән шигыре. Ул анда Ярослав Смеляковның бер куплетлык шигырын алсын укып тормый. Анда татар телен рәнҗетерлек сүзләр бар. Ә монда менә яза ни. Наҗар аганың сүзе. Туган җирең Идел буе. Һәр телнең бар туган иле. Туган җирең кебек назлы, җырдай моңлы татар теле. Ак ал япкыч бәйләсәләр, өзелеп тора кызлар теле, кызлар кебек ачык йөзле, шат чырайлы татар теле. Халкың кебек уңган да син, хезмәттә син көне-төне, ир егетләреңдәй дәртле, гайрәтле син татар теле. Фәннән сине айырса да, гасырларның афат җиле, ак сакалларыңдай олпат, акыллы син татар теле. Ассалар да, киссәләр дә, үлмәдең син калдың тере, шукындырган чагында да, шукынмадың татар теле. Яндың да син,
Тұңдың ба сен, не шләтмәді язмыш сені? Дүнияда көп нәрсә көрдің. Әй мұқаддас татар тілі. Түрмәлерге дә яптылар, жәлел білән бірге сені. Түрмәлерде дә келмішек, болмадың сен татар тілі. Зинданларны ярып шықтың, ялқынланып шықтың кері. Хатта фашист тігірмәні тарта алмады анда сені. Әй син батыр татар тілі, қабатланмас үткәннәрің, ғасырларның яман сері, қабатлар сені ғасырлар, татар тілі, дұстылық тілі. Халим абай, біздің ұшырашуға мен шушыннан да матурақ нұқта қойып болмастыр. Әмәләкен, бұл біздің ұшырашу бұсыңғысы болмасын. Сіздің ялқынлы үрегіз, ялқынлы шығышларығыз біздің тамашачыларымызна әлі көп еллар рухландырып яшасын. Рахмат сізге. Амин, шулай болсын. Рахмат.